Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев қаланы толықтай жарықпен қамтуды тапсырды. Арнайы жүргізілген аудит нәтижесінде 2020 жылы 2353 қаранға көше анықталды. Шетсіз қала жобасы бойынша былтыр 8 ауданда 1423 көшеге жарық бағандар қойылды. Жарықтандыру жұмыс аясында басымдыға әсіресе жаңа Алматы деген атауға ие болған шеткі аудандарға берілді. Бұл балалар үшін өте жақсы болды. Мысалы, бізде жаңағы қалаға барып кеп оқитын балалар бар ғой. Таңертең өте қараңғы болатын еді. И қайтқанда тоже қараңғы болатын еді. Қазір жарығымыз бар, көшенің басына дейін жалғыз адам қорықпайды. Шыға береді. Ал жұмыстар биылда жалғасып, жыл соңына дейін 601 көшеге шам орнатылады. Осылайша Алматы көшелері 100% жарықпен қамтылады.